Сәлем достар, біз бүгін қысқа тәтті бұрыштарды дайындайтын боламыз. Қазір оның 3 әдісін көрсететін боламын. Бірінші әдісі осындай тәтті бұрыштарды алып, оларды жақсылап жуып алатын боламыз. Ал содан соң оны тап-таза қылдыртып ашып аламыз. Осылай барлығын ашып алатын боламыз. Оған дейін біз ішкі қоспасын, яғни фаршты дайындайтын боламыз. Дайын тұрған фаршқа көз мөлшерімен тұз себеміз. Және бұрыш қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Ал оған дейін біз өзіміздің күрішімізді дайындайтын боламыз. 3-4 рет оны суға малып, дұрыстап жуып алып, содан кейін бірақ фаршқа қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Ал фарштың одан да дәмді болу үшін 4 жуа қосатын боламыз. Барлығын қосып, осылайша араластыратын боламыз. Дайын болған соң біз жаңағы ашқан тәтті бұрыштарымыздың ішіне біртіндеп осылай сала бастаймыз. Мінекей біз осылай салып бітірдік. Енді оны қатыруға біз морозилкаға жіберетін боламыз. Сол себептен осылай бір пакетикке салып алатын боламыз. Оны арнайы пакетиктерге де немесе жай ғана құр салафанға салуға болады. Осымен біздің бірінші тәсіліміз аяқталды, яғни бұл фаршированный перец болатын. Ал екінші әдісіміз ол дәл солай барлығын тазалап жуып алатын боламыз. Тек қана ішіне фарш салмаймыз, осылай құр қатыра саламыз. Бұны да морозилкаға жіберетін боламыз. Ал енді үшінші тәсіліміз ол дәл солай бірінші екінші тәсіл секілді жуып, тазартып аламыз. Содан соң оны екіге бөліп, таяқшалап турайтын боламыз. Пакетімізге салып аламыз. Ал біз қысқа дайынбыз. Біздің тәтті бұрыштардан жасалған 3 түрлі тәсіліміз осымен бітті.